Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасының кезекті саны. Әр халықтың әдебиеті өз халқының болмысынан хабар береді. Бүгінгі біздің хабарымыздың көтерер тақырыбы да қазақ болмысы, қазақ руханияты жөнінде болмақ. Студиямыздың қонағы белгілі жазушы әкім Тарази. Аға, сізді ата деп айтсақ та болады. Қош келдіңіз студиямызға. Сіздің шығармаларыңызды білмейтін қазақ кемде-кем деп ойлаймыз. Қай шығарма болмасын, барлығында қазақтың болмысын, қазақтың сол тұрмыс тіршілігін көрсетуге тырыстыңыз. Әсіресе мына Тас жарған романдарыңызда, мына ауыл шетіндегі үй, сол жерлерде мысалы 20-шы ғасыр басында қазақ болмысының өзгергені туралы айтасыз. Шынында да қазақтың болмысы қалай өзгерді? Бұрын қалай еді? Қазақ жер бетіндегі халықтардың ішіндегі ерекшелік қазақтың бауырмал халық. Мысал үшін мынау жүзге бөлінеміз, сол жүзге бөлінгеніміз біреулер әлгі ойпырау, мыналар бөлінеді екен андай дейді ғой. Немесе әлгі рулардың ішінде бөлініп жатамыз ата болып. Осының барлығы мынау адамгершілікке құрылған. Бөліну. Туыстық қарым-қатынасқа. Иә. Қан жағынан жақын адамдар бір-бірімен үйленіп қоймасын деген мағынада сенің жеті атаңа дейін ешкіммен жаңа қыз алысуға қақысы жоқ қой. Мысал үшін мен бірнеше өзімді де мысал үшін ұрымды байқаймын. Жеті ата рұқсат берген күннің өзінде мысал Шымкент пен Жамбыл жақта әлі күнге дейін бұрынғы салтты бұзған ешкім жоқ. Жетеде 14 болып кетті. Асып кетсе де 21 болып кетті. Бірақ бір кездегі салтты бұзу жоқ біздің. Бізде ақсақалдар күліп отыратын. Әй, басқа рудан қыздарын жетектеп алып келе беріңдер. Мына өзіміздің ауылдағы қыздарға тимеңдер. Ұят болады. Алыстан алып кел дейді. Алыстан алып кел деген сөз ағайынды көбейту деген сөз. Сондықтан мен өзім кейде оңаша жатқа ойлаймын, қазақ болып келгенім қандай жақсы болған осы дүниеге деп. Сол 20-шы ғасыр басында біздің туыстық қарым-қатынас, осы рулық қарым-қатынас жақсы сақталды ғой, қазіргі күнге дейін бар. Біз сол сәтте қандай тағы қасиеттерімізден айырыла бастадық? Заман дегенің өзі қатал ұғым ғой. Біз мынау бірін-бірі сыйлайтын қоғамнан кетіп, енді алдыңдағы ішіп отқан асын тартып алып кететін капитализм деген бір ұғым бар. Сол капитализмнің өзін біз аттап өтіп кеттік шындап келгенде. Біз сол өзіміздің анау бір-бірімізді сыйлайтын рулық, жүздік санамызды алып келіп, социализммен қатар қоя қойдық та, біз содан ұттық. Бір адам сыйлау жағынан ұттық. Мен енді бәленше бәлен халық қана болып жатыр деп айтуым маған жараспас еді. Бірақ осындай адам сыйламайтын ұғымдар кейде мынау капитализм дегенмен келеді. Капитализм дегенің өзі мынау ақша билеу ғой, ақшаны билеп кетуі. Біз ол дәуірді аттап өткен жоқпыз, бізде де болды. Ол жаңағы 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстанға капитализм келді. Оның біз социализм деп жүргеніміздің өзі сол ананың жалғасы ғой бері қарай келгенде. Соның бәрінде қазағым, қазақ абыройменен дамып келе жатыр. Абыроймен дамып келе жатыр. Туысқандық сезім бар. Мен мысал үшін өзім, мысал үшін айтайын. Ақтөбеге барып, жігіттер қарсы алды бәрі. Қонақ үйге орналастық. Бір екі сағаттан кейін 3-4 адам келіп отыр нөмірге. Мен бір жиналыстың келіп, келіп де жүріндегі айтыпты, осында күтіп отырамыз деп. Неге келіңіздер деп.
Десем, сен біздің жиеніміз екесің. Соған сені шақырғой келдік. Дейді. Жиеніміз деп отқан менің анам кіші жүз жеті рудан, ішінде Телеу деген руда деді. Соған мен айттым, іздеп көгендеріңге ризамын шында да. Әйтпесе, жарайды ол. Ол жүздің жүгіті көрінеді ғой, фәмілесіне қарағанда деп. Жаңа басқаша қабылдауға болады ғой. Қай жерде болмасын, қазақ өзінің өзі сыйлай біледі. Менің достарым Алтай жақтың қазақтары болды. Алтай, Тарбағатай достарым. Сайын Қалихан, Рамазан Арқаның жігіті болды. Қабдеш бар қазір. Ол өзі арғы беттен келген жігіт Қабдеш Жұмаділ білесің ғой. Соң біз, мен өзім соларды таңдадым. Олар менің таңдағанымды сезген жоқ. Мен соларды жақындаттым. Тіл табыстық. Дос болдық. Бір қалжыңдағанды айтатын сен байқап сөйле. Ана оны ағашың отыр ән жерде деп. Ана жақты жездің отыр деген сияқты. Осының барлығы қазақтан басқа халықта қалды ма қалмады ма білмеймін, өзбектерде болуы мүмкін. Мынау адамды сыйлау руының аталарын сыйлаумен ұштасып жатады. Кейде риза болғанда атасына рахмет деп отырады. Иә, атаңа рахмет дейді. Анаңа рахмет дейді. Қазақ мына туысқандық сезімді сақтай біледі, сені солай сақтап қалғанын қалаймын мен. Мына туысқандық қарым қатынас бізде өте ерте заманнан келе жатқан секілді. 10-шы ғасырда, 11-ші ғасырда жазылған құтты Дивани Луғат ат-Түрк Қашқаридің еңбегінде жезде деген сөзді жез не деп қолданған екен. Немесе бір қыз бала тұрмысқа шығатын болса, соған бүкіл ру бір-бір зат әкеп қосып, жасауын дайындайды екен. Осы жасау қызға жасау беру, оған ағайын туыстарының барлығын көмектесуі қазір күнге дейін бар үрдіс қой онда. Кеше қанша қызыл империя болды десек те, осы болмыстың бізден жоғалмауына не себеп деп ойлайсыз? Қазақтың өзі, мысалы үшін заманмен қай ұлттар бар, ұлт болғаннан кейін заманмен күресіп келеді. Заманмен күреседі. Қазақ өзінің заманын сақтай білген. Бұрынғы заманын, қазіргі заманы менен, қазіргі күні менен ұштастыра білген халық. Туысқандық сезімді сақтау арқылы біз адамгершілікті сақтап отырмыз. Одан жеке адамға ешқандай пайда жоқ келеді оған. Бірақ сеған рухани бар. Рухани пайдасы. Қазақ бар жерде осы бір-бірін сыйлайтын дәстүр сақталу керек деп ойлаймын. Қалай болған күннің өзінде де. Қанына сіңген қасиет. Иә. Тегінде бар тепкілесе кетпес дейді қазақта. Мен Түркияда болдым, таң қалдым. Түркияда біздің қазақтың руларының аттарын бәрін үлкен әріптерменен жазық қойған стелла бар. Анкарада бар, неде бар, Стамбулда бар. Сонда қазақтың руларының бәрін аты тұр. Ақ қойлы, қара қойлы дейді, мысал үшін. Қазақстаннан барғандар олай. Туа деп жазып қойған, арғын деп жазып қойған, шапырашты деген жазылар бар. Мына нені оқығанда, стелланы оқысаң. Сол осы жерден көшіп барған. Біз көшіп барғанда оларға Украина арқылы барғанбыз. Қырымды болдық. Қырымда қырымдықтар қазақ тілінде сөйледі ғой. Содан ары қарай Қырымнан асып барып, Молдавия арқылы мына жақтан тағы да ақ қойлы, қара қойлы болып барды мына жақтан. Ана жақтан тағы да солай болып келді дулаттар. Ана дулаттың аталары ғана жаңа ақ қойлы қара. Мен барғанда өзім таң қалдым, айттым сендер осындайсыңдар. Сіз жиенсіңдер немесе інімісің, қарындасымыз деп.
Білеміз, білеміз дейді, бірақ сақтауға тырысамыз, бізде қазір кішкене заңды бұзып қою бар дейді. Жалпы жазушының міндеті не? Жазушының міндеті деген сөз өте ауыр сөз. Мен жазушының жазушы болатын болсам, мен адамдарды аямай тәрбиелеуім керек, аямай. Кемшілігін бетіне басып айтып отырып. Сен жаңа айтып қалдың ғой, сіздің шығармаларыңызды оқығамын деп. Соның ішінде ойсың, байқайсың ба? Мысал үшін, өте қатты кету, келіспей қалу деген болмайды. Өкпелеу бар. Дүзетуге тырысу бар. Қатты кетіп ендігі қан төгілетін кездің өзінде қазақ соның мен сенімен өшігіп жүрмін деп айтады. Тасадан келіп тасатпайды қазақ. Тасадан келіп тасатпайды. Мен өкпеледім дейді. Мен сенен кек алам дейді. Сен менің қарындасымды қорлап кеттің. Сен менің атама сөз тигіздің дейді. Мен сенен кек аламын дейді. Айтып істейді. Айтып істегеннен кейін ол көп айып емес. Деп ойлаймын. Жалпы қай кезеңді алсақ та үлкендердің жастарға көңіл толмауы жиі байқалады. Мынау ежелгі жазулардың өзінде де жастар бұзылып бара жатыр деген әңгімелер жазылыпты. Жаңағы айтып отырған Қашқаридің Диуани-лұғат ат-түрік еңбегінде де бұрынғылардай болу қайда, қазіргілер бұзылып бара жатыр деп айтады. Сіз өзіңізден кейінгі жастарға қалай баға берер едіңіз? Енді риза болмау деген бәрі бар, тарихта бар, психологияда бар. Мен ойлаймын, қазақ өзінің қазақтығын сақтай білген халық. Қазақ буын-буын бөлінген емес. Қазақтың ұруға бөлінуінің өзі жақындаса түсудің амалы. Дүниежүзінде көп мемлекеттер аралағаны адамын осының бәрінде әйтеуір адам жүрген жерде адамгершілік жүреді ғой. Шіркін-ай қазағындай болмады ау дейтін кезіміз болады ол. Ол заңды. Себебі біз өзіңнің үйіңнен аттап шыққаннан кейін ойлана бастайсың, олар мені қалай қарсылар екен. Өзің жақсы болса, тіл табылады. Тіл табысасың. Мен 38 елді аралаған адаммын. Талай адамдармен досым болды, бар әлі кейбіреуді. Мысалы Кореядан бастағанда, неге дейін, Германия, Англияға дейін, Америкаға дейін араладым. Қат жазысып тұрдық, бірақ кейінен бірте-бірте алыстан қат жазысудың өзі жаңағы бірте-бірте ұмытуға алып барады ғой. Мен қалады. Сол елдер салыстырған кезде? Салыстырған кезде қазақтың жүрегі жұмсақ. Қазақ бауырмалға қалық деп. Өте сыйлауға болады. Сіз жазумен қатар кино саласындағы сценарийі бар, көп шаруасын араласыңыз. Тұлпар ізі деген сияқты өнімдерді. Осыларда қазақ болмысты беру мәселесінде қандай мақсат қойдыңыз? Мен тұлпардың ізі жақсы есіме салып отырсың. Мәжит Бегалин деген ағам қойды ғой. Өзі мен Москвада оқып жүрген кезімде іздеп келіп, тауып алып, содан үйіне алып барып, екеуміз сол үйінде бір апта жаттық. Бұл кісі мені неге сонша іздеп келді екен, неге айтқысы бар екен десем, маған сценарий керек екен деді. Мен екінші курста оқып жүрген кезімде тұлпардың ізін жаздым. Тек қана қазақ тілінде түсірдік. Таза қазақтың ауылында түседі мәжікен. Сол жерде әлгі кейіпкерлердің бәрі қазақ, өзің білесің.
Асаналы ойнады, Қуатбек деген ана Қаралпақтың жігіт ойнады, Фариза Шарипы ойнады. Осыңды бір-екі рет неден телевизордан бұлдырма алдың жылы көрсетті, отырып көрдім. Әлі өмір сүретін шығарма деп ойлайым. Музыкасы қандай әдемі. Таза қазақтың сезімі. Қаукен кенже тайып қандай ойнайды. Өкөй қандай ойнайды. Фариза Шарипы қандай ойнайды. Не? Мен сол фильмді өткізуге Мәжікен екеміз бардық қой Москваға. Сонда Кокорева деген начальнигіміз болды, министрлігінің бір үлкен саласын басқаратын. Фильм көріп болғаннан кейін мен әрел кісінің қасында отырдым. Шам ішкеннен кейін Мәжікен алдымызда отырды. Шам жанғаннан кейін жаңа Кокорева айтты, Аким деді. Вы так хорошо показали свой народ, я сейчас думаю, зачем вам капитализм, зачем вам социализм? Вы жили в социализме. Он говорит, есть жаңа кісін айтқаны. Смотри, как уважает. Проблема болса, ол табиғаттың проблемасы. Аман қалудың проблемасы. Туысқандық сезім сақталған. Орыс адам айтып отырмаған жаңағы. Енді биыл тәуелсіздіктің 25 жылдығы. Ширек ғасыр дейміз. Өшкеніміз жанды, өлгеніміз тірілді, қанша дүние қайтып оралды. Сіз осы уақытта ерекше айтатын қандай құндылығымыз біздің қайта оралған? Мен бір қалжыңдап жазғаным бір еді орыс газетінде. Соны сенде сағанда айтайын. Тәуелсіздік сізге не берді дегенде, тәуелсіздік маған Роза Мұханова берді. Сәне мен тілші түсінбей қалды. Неге ол не дегеніңіз деді? Мен айттым, егер біз тәуелсіз ел болмасақ, президентіміз Назарбаев болмаса, мені партиядан шығарайды, сырылдатып қуар еді, көкімді танытар еді. Тәуелсіз ел болғандықтан президентіміз халық, өз халқын жақсы түсінетін адам болғандықтан маған ешкім тиген жоқ. Әйтпесе түсіреді ғой соны маған. Иә. Мынау не істеп жүрміз? Иә. Сөйтіп той бүйтіп. Қазір жазушылар да тағыда айтайын, 600-300 осындай. Бірінің бірінсінен арыз жазып жатқаным жоқ. Көрмейсің. Бірақ ынтымақ, бірлік. Ынтымақ, бірлік, татулық. Татулықта келді дейсіз ғой тәуелсіздік. Иә. Сонымен президентіміз өзі айтып отырады, қанша керек сендерге? Баспатаға әкел, мен берейін. Осы екі жылдай болды қабылдауға қол тимей жүрмей. Әйтпесе жылда. Жолда жазушыларды қабылдайды оны. Ал айтыңдар. 2 сағат отырасың, 3 сағат отырасың. Айтыңдар, жігіттер. Не керек? Неге жетпей жатыр? Қадырлы ағайын, бүгін бізде қонақта болған белгілі жазушы Әкім Тарази. Аға, студиямызға келіп, көптеген ойларыңызды айтып, қанша жастарға тәрбие бердіңіз. Көп-көп рахмет айтамыз. Ауырмаңыз, сырқамаңыз. Аман есен елдің алдында жүре беріңіз деп тілейміз. Өздеріңе де соны тілеймін. Ұжымдарыңа да табыс тілеймін. Ауыз бірлік болсын. Ауыз бірлік болса бәрі болады. Әмин. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше Алла амандық берсін.